Елімізде азаматтық бақылау түбіртекті талап етатты науқан жалғасуда. Чек беруде немесе карта бойынша төлемді қабылдаудан бас тартқан тұлға жайында кез келген азамат мемлекеттік кірістер департаментіне хабарлап сыйақы ала алады. Әрбір жасалған саудадан қазынаға түсетін салық қадағаланады. Бұл үшін бақылау кассалық аппаратының болуы шарт. Тұтынушылардың құқығын қорғау үшін мемлекеттік кірістер департаменті жыл бойы арнайы шара өткізеді. Солардың бірі түбіртекті талап ет акциясы. Кез келген салық төлеуші өзінің қызмет көрсету немесе сатып алған заты бойынша түбіртекті, фискалды чекті немесе төлем карточкасын төлеуден бас тартқан кәсіпкерлікті кәсіпкерлікке тап болса, сол кезде кез келген салық төлеуші App Store немесе Play Market-тен Вайпон кэшбэк акты бағдарламаны өз телефонына жүктеп алу арқылы осы дәйектер бойынша өтініш түсіріле алады. Бұл мобильді қосымшасына. Бұл мобильді қосымшасына осы кәсіпкерліктің қасында орналасқан кәсіпкер объектісінің паспорты арқылы осы бейне жазба арқылы өз өтінішін жолдай алады. Халықтың көбі сауда жасаған кезде түбіртек сұрамайды. Негізінде заң бойынша талап етуге толық құқылы. Аталмыш акция азаматтардың құқығын қорғауға арналған. 5 ай ішінде тұтынушылардан 205 өтініш келіп түсті. Үстіміздегі жылдың басынан бастап мемлекеттік кірістер органдарына осы Вайпон кабинетінің инспекторына 250 өтініш түскен болатын, оның 118-і расталып, 5 кәсіпкер тұлғаларына 122 мыңнан астам теңгеге айыппұл төленетін болса, 113 кәсіпкерлікке ескерту жасалған болатын. Жыл басынан бері 118 азаматқа сыйақы берілді. Айгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.